Облыс әкімі Нұрлыбек Нәлібаев Шел ауданының әкімі Нұржан Ақатовтың есебін тыңдады. Кеңейтілген жиында ауданның әлеуметтік-экономикалық даму көрсеткіштері мен қоғамдық саяси ахуалды талқыланып, өзекті мәселелері талданды. Бірінші жарты жылдықтың қорытындысымен шиелде өңдеу өнеркәсібі 1,2%-ға төмендеген, инвестиция тарту жұмыстары да баяу жүргізілуде. Мәселен, биыл 23 миллиард теңге инвестиция тарту көзделсе, бүгінгі күнге дейін соның 7 миллиард теңгесі ғана келінген. Сондай-ақ, индустрияландыру бағдарламасының 3-ші 5 жылдық аясында жоспарланған 10 жобаның 4-теуі ғана іске қосылған. Алайда іске қосылған 4 жобаның қазір 2-теуі ғана өнім шығарып тұр. Бұл қалған жобалар жұмыс жасап тұрған жоқ. Осы жобалармен жұмыс жасау керек. Аудандық индустриалдық аймақта 18 жоба орналастырылған, а қазіргі таңда соның 5-і жұмыс жасап тұр. Бұнда жұмыс жасату керек. Қанша қаражат кетті оған? Инфраструктура апаруға, сұраға, жерін дайындауға. Жұмыс жасау керек осы бағытта. Түсінікті ма? Түсінікті. Барынша жұмыс жасау керек. Жалпы макроэкономикалық көрсеткіштердің қорытындысы бойынша ауданның даму динамикасы орташа. Нұрлыбек Нәлібаев аудан әкіміне осы бағытта жұмыстарды жандандыруды тапсырды. Сондай-ақ халықтың табысын арттырып, тұрмыс сапасын жақсарту мақсатында жаңа жұмыс орындарын ашу керектігін айтты. Жаңа жұмыс орындарын ашу керек. Бұл негізгі талаптың бірі сіздерге қойылып отқан аудан әкімдеріне тұрақты жұмыс орындарын. Ол үшін жаңа инвесторларды тарту керек, инвестициялық келу керек. Шағын болса да өндіріс орындарын ашу керек. Шағын орта кәсіпкерлікті дамыту керек. Оған сіздің ауданда мүмкіндіктер бар. Мына соңғы 3 жылда бар болғаны 215 бірлікке көбейген көрініп тұрғандарда барлық. Ал жұмыс жасап тұрған субъектілердің саны бар болған 264 бірлікке ұлғайған. Ол өте аз. Құрылыс саласында да шешуді қажет ететін проблемалар бар. Мәселен, аудан әкімі кенттегі номер 146 мектептің жанынан 300 орындық қосымша ғимарат салу үшін 1,7 миллиард теңге қаржы қажет дейді. Облыс әкімі қосымша ғимарат үшін мұндай қаражат берілмейтіндігін кесіп айтты. Туралиев, не масқара? 300% қымбат. Неге? Неге жандарыңыз ашмай бюджеттің қаражатын? Неге осыны басқа аудандармен салыстырмайсыздар? 1,7 деген жаңадан мектеп салатын қаражат қой. Неге? Байсын ауылында 700 миллионға 300 орындық мектеп салып жатырмыз. Орада актовый зал бәрі бар. Мынарада қосымша құрылыс 300 орындық 1,7 деген не деген масқара? Құрылыс бөлім бар ма? Экспертизаның бағасы бойынша осы 22 жылға соңғы бағамен осындай бағаны шығарды. Мен сізге айтып тұрмын. Кеше шығардық бір апта бұрын 600 орындық қосымша құрылысқа мына 900 миллион деп тұр. Кеше шығардық осы. Кешегі сессияда қаражат бөлдік соған. Неге салыстырмайсыз? Өзіңіз сұрақ қоймайсыз ба сол кісіге, жобалаушыға, жаңағы экспертизаның басшысына? Бізде міне Байсын ауылында жаңа мектеп салып жатырмыз 724 миллион, ал бізде қосымша құрылыс 300 орындық, тура сондай 1 миллиард 700. Бұл неге деген сұрақ неге қоймайсыздар? Анандай қаражат мен сіздерге бермеймін қосымша құрылысқа 1,7 миллион. Жиында сондай-ақ екі істі әртараптандыру, азық-түлік қорын көбейту, бағаны тұрақтандыру, құқық бұзушылық пен жол көлік оқиғаларының алдын алу, қоғамдық саяси ахуалды тұрақтандыру бағытында атқарылып жатқан жұмыстардың есебі айтылды. Нұрлыбек Нәлібаев 9 айдың қорытындысымен барлық сала бойынша көрсеткіштер қайта қаралып, жауапты мамандардың жұмысы сарапқа салынатынын ескертті. Айта кетейік, 42 айынан бастап қала және аудан әкімдерінің атқарған жұмыстарына қарай рейтинг жүргізіледі. Рейтинг қорытындысымен жұмыс нәтижесі төмен әкімдерге тиісті шара көрілмек. Әкімдер Жолтаев, Бауыржан Қожамұратов, Рамазан Жүсіпбек, Дархан Тоқсейіт, Қызылорда телеарнасы.